Бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінде жаналықтар студияда Алмас Мұсабеков. Армысыздар, бүгінгі күннің маңызды ақпараттары мыналар. Нұр Отан партиясының кезекті съезінен кейін ұсынылған әлеуметтік және инновациялық бағдарламаларды іске асыру мақсатында партияның облыстық филиалында жиын өтті. Кеңеске төрағалық еткен аймақ басшысы Ерлан Қошанов жергілікті шенеуніктерге бірнеше нақты тапсырма жүктеді. Қарағанды облысында көктайғақтан тайып құлап мертіккендердің саны артуда. Бір тәуліктің ішінде ғана 100-ден аса адам дәрігерлердің көмегіне жүгінген. АК 159-20 түзеу мекемесінде 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мерекесіне орай ашық есік күні өтті. Көмекке аса мұқтаж және көп балалы отбасылар биылғы 1 сәуірден кешікпей әлеуметтік көмек алуы қажет. Астанада әлеуметтік саясатты іске асыру мәселелері жөнінде кеңес өткізген мемлекет басшысы осындай тапсырма берді. Нұрсұлтан Назарбаев қазақстандықтардың әл-ауқатын арттыруға және тұрмыс сапасын жақсартуға бағытталған шараларда сапалы жүзеге асырудың маңыздылығын атап өтті. Яғни әлеуметтік жағынан аз қамтылған және көп балалы отбасылар мемлекеттің қамқорлығын жақын арада сезінуге тиіс. Әлеуметтік тұрғынан тұрмысы төмен отбасыларды қолдауға бөлінетін қаражат салық түсімі есебінен құралатынын түсінген жөн. Сондықтан мемлекеттің тиісті тепе-теңдікті сақтай отырып, көмекке аса мұқтаж жандарға әрдайым қолдау көрсететінін баршаға түсіндіру керек, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Ал мемлекеттік органдардың басшылары мен облыс әкімдерінің жұмыстарын бағалау азаматтардың әл-ауқатының деңгейіне және тұрмыс сапасына тікелей байланысты болатынын атап өтті. Елбасы өңірлерде жалақыны өсіру жөніндегі шараларды уақытылы қабылдаудың, білім беру және денсаулық сақтау салаларында жүйелі реформалар жүргізудің, тұрғын үйлер мен ішкі аудандық жолдарды салу қарқынын күшейтудің, сондай-ақ тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мен экологиялық проблемаларын шешудің маңызды екендігін атап өтті. Сонымен қатар кеңесте құтты мекен және ауыл ел бесігі жобаларын әзірлеп, жүзеге асыруға ерекше назар аударылды. Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде ұсынылған әлеуметтік инновациялық бағдарламаларды іске асыру мақсатында партияның облыстық филиалында жиын өтті. Кеңеске төрағалық еткен аймақ басшысы Ерлан Қошанов жергілікті шенеуніктерге бірнеше нақты тапсырма жүктеді. 1 шілдеден бастап өңірдегі ең төменгі жалақы алатын 45 мың бюджеттік қызметкердің айлықтары 30%-ға дейін көтеріледі. Сонымен қатар нақты белгіленген топтарға әлеуметтік көмек көлемі 50%-дан 70%-ға дейін жоғарылайды. Бұған дейін облыс әлеуметтік көмекті 11 мың көпбалалы ана алса, енді олардың саны 1 шілдеден бастап 25 мыңға жетеді. Аз қамтылған отбасыларда әр балаға 20789 теңге 18 жасқа дейін төленеді. Егер студент болса, 23 жасқа дейін алады. Сондай-ақ ауылдық жерде көпбалалы отбасыларға өз ісін бастау үшін 505 мың теңгеден қайтарылады. 233 грант берілет. Бұл жайында облыс әкімінің орынбасары Асхат Аймағамбетов баяндап берді. Очень много документов. В настоящее время принято решение. Осыған дейін жәрдемі қалу үшін қаншама құжаттар қажет болатын. Біз олардың бәрін қысқарттық. Енді көп балалы аналар жәрдемі қалу үшін жеке куәлігін көрсетсе ғана болды. Қалған құжаттардың бәрі е-халық электронды жүйесінде сақталады. Ерлан Жақанұлының айтуынша, қаламызда Опен Қарағанды бағдарламасы жасалды. Онда тұрғындар құжаттарын рәсімдеуге әр кабинетке жүгірмей, жұмысын бір терезе аясында аяқтап кететіндей барлық жағдай жасалуы тиіс. Оған қоса е-халық электронды жүйесі енгізілді. Сондай-ақ тұрғындар газ, жылу, сумен толық қамтылуы керек. Сонымен қатар халық көп болатын қоғамдық орындарда ашылған жұмыспен қамту мекемесінің жұмыстарын жандандыру қажет. Ал жастар жылында жасандылық пен бос ұрлауға ұрынбай, нақты істер атқарылуы тиіс. Басы берген мүмкіндіктерді біз оңтайлы пайдалануымыз керек. Біріншіден тек қана әлгі флешмоб форумдар мен форумдар флешмобтар болып кетпесін. Нақты бізге жас отан жағынан жастарға пайдалы жұмыстармен айналысу қажет. Сол жұмыстармен қазір айналысып жатсыздар. Сол жағынан біздің тарапымыздан толық қолдау болады. Қазір қолдау көрсетіп жатырмыз, әрі қарай да қолдау болады. Арнайы жоба бойынша облыстағы 1500-дей жас кәсіпкерлік бағдарламасымен оқытылып, бизнес ашуға қайтарымсыз 500 грант бөлінеді. Оған қоса кәсібін бастаушыларға да шағын несиелер беріледі. 1 қыркүйектен аз қамтылған көпбалалы отбасылардың 1-ші 4-ші сынып оқушылары тегін тамақтанып, 1 шілдеден ақысыз жазғы лагерге барады. Ал аналары қоғамдық көліктерде тегін жүреді. Сонымен қатар 2-3% баспана алуға да несие беріледі. Ауылдар мен шағын қалалар дамытуға нақты жобалар бекітілді. Білім, денсаулық салалары мен жол жөндеу жұмыстары да жүйелі түрде жүргізіледі. Облыста партияның 23 қабылдау пункті бар. Бұл жұмыстардың тиімді жүзеге асуын Нұр Отан партиясы қадағалап отыру тиіс, дейді Ерлан Қошанов партия мүшелеріне.
Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында көктайғақтан тайып құлап мертіккендердің саны артуда. Бір тәуліктің ішінде ғана 100-ден аса адам дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Данара Сыздықова Қарағандыға 500 шақырым жердегі Жайрем ауылынан келген, өйткені остан 2 күн бұрын жұмысқа шыққан әйел көктайғақтан мертіккен. Сынған қолына гипс алынса да ота жасамасқа болмай тұр дейді. Көктайғақ болған емес, тайып құлап қолымды сындырып алдым. Осындай жағдайым келді. Қарағандының облыстық аурухана дәрігерлерінде көктайғақтан аяқ қолдарын сындырған адамдардан тыным жоқ. Тіпті айналасы бір тәуліктің ішінде медициналық көмекке 100-ден астам науқас жүгініпті. Әсіресе хирург дәрігерлердің жұмысы күшейген, өйткені шынтағы дізесіз ақымданған науқастарға ота жасалады екен. Науқастардың бізге осы кейінгі 3-4 күндікте медициналық көмекке жүгінгеннің саны, яғни 30%-ға артты десек болады. Яғни жай күндері орташа есеппен алатын болсақ, бір 50 адам келетін болса бізге медициналық көмекке, осы көктайғаққа байланысты 70 адамға дейін келіп жатыр. Күндіз қар ерігенмен түнде аяз көтерілсе, жолдар адам аяқ алып жүре алмайтын көктайғаққа айналады. Әсіресе Қарағандының көше арасымен жүру мүмкін емес, өйткені бұл жолдарды ауыр техника тазаламай, құмда себілмейді екен. Себебі әкімшілікпен келісімшартқа отырған коммуналдық қызмет өкілдері А категориялы, яғни әуелі басты жолдарға ғана назар салады. Ал қалған үш категориялы жолдар бірте-бірте тазаланатын көрінеді. Коммуналдық қызметкерлерді тынымсыз еңбек еткенмен көк мұздың бетіне топырақ төсеуге үлгермей жатыр. Жолдарды құм себіліп жатыр, тұз қосылған құммен себеміз жолдарды, сосын адамдар жүретін жолдарын бәрін сеуіп шыққанбыз. Енді қазіргі қалғаны сол Майқұдықта Октябрьский районда ептеп қалды. Қазір Қарағандының жолдарын қардан тазартуға 50-ге жуық ауыр техника жұмылдырылған, дегенмен оның пайдасын кейбір тұрғындар әлі сезбей жатыр. Ал табиғаттың тосын мінезінен тіпті облыста соңғы бірнеше күн бойы маңызды жол бөліктерін уақытша жабуға тура келген. Мейрамгүл Салқымбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күніне орай қала әкімі Нұрлан Әубәкіров ақ жаулықты аналар мен қыз келіншектерді құттықтады. Мерекелік жиынға көп балалы аналар мен шаһарымыздың өркендеуіне ат салысып жүрген арулар шақырту алған. Мерекелік шараға арнай шақыртылған Күлпараш Мұхамедияқызы 10 бала тәрбиелеп өсірген. Бүгінде 25 немересі, 25 шөбересі бар. Зейнетке шыққанша Нұра ауданында әртүрлі салада қызмет атқарған еңбек ардагері. Тіпті дәл осы күні әженің 80 жасқа толған мерейтойы екен. Қазіргі таңда ұлын ұяға, қызын қияға қондырған Күлпараш апа қала әкімінің алғыс хатын иеленді. Бүгін менің туған күніме сәйкес келгеніне рахмет айтамын, шақырғандарыңызға рахмет. Көп жасаңдар. Менің жасымды берсін, халқымыз өсе берсін, жарқырай берсін Қазақстан. Қала әкімдігіндегі мерекелік шараға 30-ға тарта әйелдер қауымы жиналды. Қонақтар өздерін құрметтеген басшылыққа рахмет айтып, өз саласындағы жетістіктерімен бөлісті. Олардың арасында көп түгерген көп балалы аналар мен әр салада табысты еңбек етіп жүрген жандар да бар. Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров мереке иелерін құттықтап, олардың отбасылары мен еңбектеріне табыс тіледі. Жауапты аналарымызбен нәзік жанды аруларымыздың жүректене жан жолын сыйлатын осы мерекенің мәртебесі әрқашан биік. Жақсылық біздегі қайырымдылық атаулының бәрі де ананың ақ сүтінен таралады. Мейрам аясында көп балалы аналар алғыс хатпен, күміс алқамен және сала министрліктердің төс белгісімен марапатталды. Думанның соң концерттік бағдарламаға ұласып, қонақтарға сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Таслан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай-ақ АК-159-20 түзеу мекемесінде 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мерекесіне орай ашық есік күні өтті. Шара аясында жазасын өтеушілер өздерін туыстарымен кездесіп, көңіл тарқату мүмкіндігіне ие болды. Түзеу мекемесінің әкімшілігі жайлы жағдай жасау үшін тіпті арнайы концерттік бағдарлама да ұйымдастырды.
Ака 159-да 20 түзеу мекемесінде 106 адам жазасын өтеп жатыр. Темір тордың арғы жағындағы тұрмыс-тіршілікпен танысуға келгендердің бірі Дорошенко Мария. Ол бүгін осы түзеу мекемесінде құқық бұзушылық жасаған үшін 8 жылға бас бостандығынан айырылған ағасының халін білуге келген. Мекеменің іші сыртын көзбен көріп, сотталушыларға берілетін астан дәм татқан соң көңілім орнына түсті дейді Мария Александровна. Я приехала к младшему брату. Ағам 8 жылдық жазаның 4 жылын Степногорск қаласындағы түзеу мекемесін өтеп, қалған 4 жылын осы жерде өтеп жүр. Мен бұл жерге алғаш рет келіп тұрым. Шынымен де мекемеде барлық жағдай жасалған, тағамдары да өте дәмді. Бізге жақындарымызбен көрісуге осындай мүмкіндік жасап берген үшін мекеме басшылығына алғысымды жеткіземін. Ал Ирина Игнатовна болса, бұл жерге құрбыларымен кездесуге келген. Екі күн бұрын ғана сот шешімі бойынша осы мекемеден бостандыққа шыққан Ирина 3 жыл 3 ай жазасын өтегенін айтады. Сондай-ақ ол түзеу мекемесінде арнайы кәсіби оқу курсын тамамдап, осы жерде аспаз қызметін атқарған. Оның ендігі жоспары бостандықта тұрақты жұмысқа орналасып, отбасымен бақытты өмір сүру. Здесь я отбывала наказание. Мен бұл мекемеде 176 бап бойынша 3 жыл 3 ай жазамды өтедім. Міне сот шешімі бойынша 2 күн бұрын ғана бостандыққа шықтым. Бүгін ашық есік күн аясында арнайы мерекеге орай құрбыларымды құттықтауға келдім. Ендігі менің алдағы жоспарым жасаған қателіктерімді түзетіп тұрақты жұмысқа орналасу. Жазасын өтеушілер мен олардың қонақтары дән риза. Себебі мерекелік бағдарлама аясында Шахтинск қаласының өнерпаздары көпшілік үшін өнер көрсетті. Сонымен қатар АК 159-да 20 түзеу мекемесінің қызметкерлері сотталғандардың туыстары үшін шағын экскурсия да ұйымдастырды. Осы күнде сотталғандардың туыстары олардың тұрмыс жағдайы мен жатақханасы, асханасын бәрін көріп, бәрімен танысады. Әрине барынша жағдай жасалған. Оны туған туысқандары қазірде осы күнде бәрімен танысады, жәріне көреді, көздерде жетеді, тұрмыстық жағдайы. Мекеме басшыларының айтуынша сотталушыларға барлық жағдай жасалған. Тәртіп сақшылары жазасын өтеушілердің жатын орындары жылы әрі таза, уақытылы тамақ берілетіндігін және бос уақыттары тиімді өтетіндігін де атап өтті. Сонымен қатар түзеу мекемесінің қызметкерлері ашық есік күні жиі өтіп тұратындығын да тілге тиек етті. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Әйел орамалының поэзиясы. Облыстық тарихи өлкетану музейінде дәл осындай атаумен халықаралық әйелдер күніне орай мәдени шара ұйымдастырылды. Мұнда жастарға әр ғасырдағы нәзік жандылар киген ұлттық бас киімдердің тарихы мен мәдениеті таныстырылды. Сондай-ақ сәнгер мамандығын меңгеріп жатқан студенттер орамалдардың заманауи киім үлгілерімен үйлесу тақырыбындағы өз жұмыстарын көрсетті. Қай кезеңде болмасын, әйел бас киімі мәдениетпен сән үрдістерін бенелейтін, құрметпен байсалдылықтың белгісі болған. Іс-шара аясында музей қорындағы бас киімдер, түрлі жерлерден жиналған орамал, шарф топтамалары, саға елдерінің бас киімдері және өзге ұлт өкілдерінің ескі киімі көрмеге қойылды. Музей қызметкерлері жастар жылы аясында ұйымдастырылған шараға студенттерді шақырған. Олар қызықты ақпараттармен танысып қана қоймай, алдын ала берілген тапсырмалар бойынша өз жұмыстарын дайындап келген. Сервис колледжі бізге феерия платқа деген өте қызықты, маңызды осындай шеберді сабақ өткізеді қазір. Ал мода колледжінің студенттері көрмелік дефиле өткізеді, сондықтан өте маңызды. Сән және дизайн мамандығы бойынша білім алып жатқан студенттер әйелдер бас киімі тақырыбы бойынша бүгінде ұмытылған ескі және жаңа үлгілерді көрермен назарына ұсынды. Қазіргі заманғы сәнді бас киімдерді кию жолдарын көрсететін шеберлік сабақтарын өткізді. Түрлі кескін мен пішінді орамалдарды талғамға сай жарасымды етіп кию тәсілдері таныстырылды. Біздің мастер-класта біз әртүрлі орамалдардан әйел адамның киімін қалай әдемілеуін, әшекейлеуін көрсеттік. Біз спорттық стилді көрсеттік, романтикалық стилді, классический стилді. Біз жүн матасынан жасалған, және де әртүрлі синтетикалық матадан, шолк матасынан орамалдарды қыздарға байлап көрсеттік.
Олы даланы мекендеген көшпелі халық түсінігінде бас киім ерекше құрмет пен мән мағынаға ие болған. Сол себепті оның түрлі пішінімен, әшекелермен безендірілуі бізге белгілі бір ақпаратты бере алады. Қазақ әйелдерінің бас киімдері олардың жасы мен отбасындағы жағдайына байланысты бір-бірінен көп ерекшеленген. Ұлтымызда бас киімге қатысты ырым-жоралғылар мен дәстүр де жетерлік. Гүлназ Амангелдіқызы, Аягөз Тұрсынбай, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының полиция департаментінде қызмет атқаратын нәзік жандылар арасында волейболдан турнир өтті. Аталмыш шара халықаралық әйелдер күні мерекесіне орай ұйымдастырылып отыр. Спорттық жарысқа 14 команда қатысып, өзара мықтын анықтады. Мұнда полиция сапындағы әйелдер қызметтік формаларын спорттық киімге алмастырып, өзара мықтыны анықтады. Ішкі істер органдарындағы нәзік жандылардың басын қосқан шарада спорт залы қатысушыларға лық толды. Волейбол додасын салтанатты түрде ашу құрметіне ие болған облыстық полиция департаменті басшысының орынбасары жиналған әріптестеріне сәттілік тілеп, алда келе жатқан мейраммен құттықтады. Турнирді Нұра ауданының полиция бөлімі мен Қарағанды қаласы полиция басқармасының командалары жарқын ойындарымен ашты. Олар нағыз кәсіпқой спортшылар сияқты қызықты да тартысты ойын үлгісін көрсетті. Сайын 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер күнінде бізде салауатты өмір салтын сақтау мақсатында жылда жаңа жарыс өткізіліп отырады. Жарысқа үнемі қатысамыз. Барлық қатысушыларымызға сәттілік тілеймін. Жеңісті ораламыз деп ойлаймыз. Ер азаматтар сияқты бізде әйелдер ішінде қызметкерлер үнемі жарысқа қатысып отырамыз. Мұндай жарыс тек салауатты өмір салтын ұстанып қана қоймай, дене шынықтыру мен спортты дамытудың жақсы үлгісі болып табылады, дейді ұйымдастырушылар. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаз командалар грамота мен медальдар және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Ажарқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Егер де қандай да бір ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.